Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Қарапайым Қадыр. Бүгін біз Angry Neighbor ойнайтын боламыз, достар. Құпиясын ашатын боламыз мына үйдің. Ендеше кеттік, достар. Мына жерде телевизор қосылып тұр екен. Окей. Жек көремін осы жаман түс ала береді. Эх, көршілер деген негізі, менің көршілерім деген неткен әдемі, неткен сұлу, неткен. Негізі менің көршілерім қыздардан тұрады, сондықтан мен оларды бағалаймын. Ой, не істеп отырмын? Так, мынаны бастық. Кеттік, достар. Мына ойын негізі Angry Neighbor деп аталады. Менің ең сүйікті ойындарымның бірі. Тұра бердік қой. Алына ма екен? Қап, достар, алынбайды. Шеге суратын алдық. Так, күрек. Алынбайды. Кеттік ендеше. Так, менің үйімнің құпиясын негізі бұрын ашқанмын. Міне, менің үйімнің құпиясы. Бұны Angry Neighbor ойнаушылар білетін шығар. Міне, мына суретте бір құпия тұр. Мен мына үйден мына жерге түсем. Одан кейін мен мына жерде тап боламын ба, әйтеуір білмеймін. Не істейтінін. Мына жерге қалай шығатынын білу керек. Так. Менде как раз мына қызыл блок бар. Короче, біз арт жақтағы бағана мен мінген жерден мінеміз. Одан кейін мына жаққа мінеміз. Одан кейін мына блоктың көмегімен мінеміз мына төбешікке. Одан кейін мына жерге фук етіп түсеміз. Одан кейін мынамен ашамыз. Былай. Сонымен бітті. Ал кеттік, достар. Ісімізді бастаймыз. Кеттік ендеше. Біріншіден кеттік. Міне, мынау крышадан міну керек. Көрші жоқ. Лос-Анджелес әдемі қалалардың бірі дейді. Лос-Анджелес. Мен сендерге бір жаңалық айтайын. Элвин и Бурундуки 2 деген кино Лос-Анджелесте түсірілген екен, достар. Менің ең сүйікті қалаларымның бірі, әсіресе ол жердегі Голливуд деген жазу бәрінен де ұнайды маған. Эх, достар, мен осы ойынды 5-6 рет ойнадым, құпияларын біліп алдым. Бірақ енді мына бір құпиясы, мен мынаға міне алмаймын. Қалай мінсем болады? Кейбір ютубшылар бар, міне алады. Эх, демалып алайықшы. Оп, ай, болмай қалды. Мына блокты қойып мінуге бола ма екен? Міне, біреу, екеу. Так, саты сияқты жасайық. Так, міне. Сәл болайын деп қалды. Не болып кетті өзі? Мен мына көршіні жек көрем. Жек көрем. Жек көрем. О, неткен әдемі. Керісінше ауыстырғанда еді. Құпиясын біліп алатын едік. Мен мынадан жайлап өтуім керекпін. Ай, мә, қоя беріңдер. Мен қазір ол маған басты емес. Қазір. Көрші қайда кетіп бара жатыр, өзің білмейсің, е? They had a tree to climb up. Almost 50 of them had to be Қаш, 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 қаш! Иә, бір айналып кел. Ойбай ай, бұл менің түсім ба? Мені ұстап алмады әйтеуір. Жайлап міну керек, жайлап, жай, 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 жай. Аха, кете бер, кете, тоқта, ай, тоқта, тоқта, кете бер, кете бер, аха, кете бер, ой, тентек, ай, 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 молодец, кете бер, кете бер. Шөптердің әдемісін ай. Қимылдамай енді секір! Ай, мә, болмай қалды бір әрең мінген кезде. Көршінің әу, қау, қарау, ә, естіп тұрсың ба, ә, көке? Мініп алайыншы мына жерге. Ту, енді мінейін деген кезде ше келеді ше осыны жолып. Ай. Кетші, бас. Жай, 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 жайдың жайы. Кейбір ютубшылар бар, мініп кететін. О, міндім! Үф, қуанышты жаңалық! Ей, мә, не деген фокус! Көрдіңіздер ме, плуг ұшып тұр. Байқап мінейін, байқап, байқап, эп, ой, ой, уф, міндік, достар, міне. Құра, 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 құра! Барлығы жерге түсіп кетті. Мен мына қызыл блокты анау өзімнің үйімнен тауып алдым. У, блоктар деген не деген әдемі, ең жаман. Так, бір, екі, үш, ай, мә, міне. 12 feet of water, buoy up a Ой. victim. Remarkably, all were Қандай? saved, though four people were injured in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got Қарбен ойнамай, достар. Эх, о. Мынамен сындырып көрейік. Сынбайды. Әшейін құр тупойский бөлме ма ғой? And there was Сындырдым. no tree, nothing around us. And they were lucky, actually, that they had a tree to climb up. Almost 50 of them had to be rescued by helicopter. One Мен plunged right қайдамын back өзі? in. He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of water to buoy up a victim. Мынау да ашылмайды. Қызық, мен қандай бөлмеге түсіп кеттім? A genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours. Мә, достар, мә. So rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees. Бұл не, үшінші этаж ба? And all of a sudden, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on. We were What? holding on to branches. We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us. And so they were lucky, actually. Достар, міне, келдім, көрші. He He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of water to buoy up a victim. Қарама, қара, құпияны не істейін дегеніміз? Мә, барлық заттар жоғалып кетті, достар. Енді менің блоктарым қайда? Жоқ, жоқ. We were just holding on into branches. We were standing on top of the Кісі car, екенін ұстап алады. and there was nothing around us. Ой. Қоша, сен ба? Қорлаған дауыс естісің. Так. Жарайды, достар, егер осы бөлімі осы ұнаса, лайк басыңыздар. Жарайды, достар, сау болыңыздар.